Кеш шарық хабарымыздары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Мәжіліс депутаттарының сайлауына туп-тура 59 күн қалды. Енді кез келген азамат депутаттыққа өз кандидатурасын ұсына алады. Жаңа ұрпақ келу керек. Үміткерлер мен сайлаушылар нені білу керек? Ал қызметтік көліктерін тапсырып, пәтерлерін босататын экс-мәжілісмендердің ендігі жоспары қандай? Нұрсұлтан Назарбаевтың жүрегіне ота жасалды. Кардиохирург Юрий Пя оның жағдайын қалай бағалауда? Пияз экспортына салынған тыйым кесірінен қанша тонна өнім қоқысқа төгілуі мүмкін? Біздер оған қарсымыз. Көктемде тапшылық болмас үшін енгізілген бұл шектеудің пайдасы көп пе, зияны ма? Арыста көпшілік көмірге қол жеткізе алмай жүр. Енді адамның словметімде осы айтқанда. Көмір сататын орындарды полицейлер бақылауға алатын болған ба? Қатты отын тапшылығы неден туындап жатыр? Алматы облысында ауыл халқы қарды ерітіп ішуге мәжбүр. Суды күнде әкеліп беріп отырмыз енді. Құбырдағы қатқан су мәселесі неге шешілмей тұр? Мәжіліс пен мәслихат депутаттарының кезектен тыс сайлауына туп-тура 59 күн қалып отыр. Әрі бүгіннен бастап саяси ұйымдар үміткерлерін, ал кез келген азамат өз кандидатурасын ұсынуға мүмкіндік алды. Демек, науқан қазірдің өзінде қыза түспек. Сарапшылар болса, мәжіліс депутаттарының кезектен тыс сайлауын президент бастаған реформалардың заңды жалғасы ретінде қарастыруға жеттеп отыр. Күні кеше президент мәжіліс пен мәслихат депутаттарының өкілеттігі мерзімінен бұрын тоқтатты. Сөйтіп кезектен тыс сайлау 19 наурызға белгіленіп отыр. Сәйкесінше жарлыққа қол қойылған сәттен бастап саяси ұйымдар үміткерлерін, ал депутат болуға ниетті азаматтар өз кандидатурасын ұсына алады. Әрі бұдан былай мәжілісте аумақтық сайлаушылардың сенімді өкілі іспетті 29 депутат болады. Былайша айтқанда тәуелсіз депутаттар. Бұл тұздық көпшілік үшін жаңа құрамның әрін кіргізе түспек. Бір жағынан уәдесінде тұрмаған депутатты мандатын айыру құқығы елдің саяси өміріне де белсенді араласады. Суға жол ашқалы отыр. Сондай-ақ жаңа үлгі көзқарасы әртүрлі тұлғалардың тағайындалуына мүмкіндік береді дейді сарапшылар. Пікірлерінше, мәжілісте бұрын-соңды сайланбаған адамдар көп болуы ықтимал, әсіресе жастар үшін мүмкіншілік мол екен. Жаңа ұрпақ келу керек. Сол кезде Қазақстанда саяси процесс мынау демократиялық, плюралистік және ұлттық бағытта болады. Міне осы ең негізгі менің ойымша болашақтағы мәжілістің алдында тұрған ең негізгі мәселе ол ұрпақтар сабақтастығы, яғни жаңа ұрпақтың келуі. Алдағы саяси науқанға 7 партия қатысқалы отыр. Әрі үміткерлер көңілінен шықпаса, сайлаушылар барлық кандидатқа қарсы дауыс беру мүмкіндігіне ие. Саясаттанушы Елдос Жұмағұлов алдымен 7-ші шақырылым депутаттары есеп беруі керек деп санайды. Әр экс-мәжілісмен әлеуметтік желі арқылы болса да, 2 жылда нақты немен айналысты, қандай бастама көтерді, бәрі-бәрін жіпке тізуге тиіс. Бұл жаңадан сайланатын депутаттарға үлгі болмақ. Сол арқылы жауапкершіліктер де артады екен. Ал жаңа құрам ең алдымен үкіметтің жұмысын қадағалап, жүйелеп, ширатуға күш салуға жетті, сарапшы. Жаңадан сайланатын депутаттардың енді жұмысы көп. Олардың арасында әрине кәсіби заңгерлер, қаржылық мәселелер түсінетін экономистер, сонымен бірге әртүрлі саланың өкілдері, әлеуметтік саланың өкілдері әртүрлі пропорцияда болуға тиісті деп ойлаймын. Орталық сайлау комиссиясы мәжіліспен қатар мәслихат депутаттарын да бір күнде, яғни 19 наурыз сайлауға жет деп шешті. Ал бүгін кандидаттарды тіркеу басталып отыр. Науқан 18 ақпан сағат 18:00-де аяқталады. Сәйкесінше дәл сол күні кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарына кіріседі. Бұл процесс 18 наурыз күнгі түнгі 12-ге дейін жалғасады. 12-ден ауған соң тыныштық күні 19-ы сайлау. Нұрболат Жаңабекұлы, Влад Шишко, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Алматы. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов мәжіліс және мәслихат сайлауы ашық жария түрде өтеді деп сенеді. Оның пікірінше аталған шешім қоғам үшін де, елдегі саяси күштер үшін де күтпеген жағдай емес. Сондықтан еліміздің әрбір азаматы осы саяси науқанның жүгімен жауапкершілігін терең сезініп атсалысуы қажет. Президент өткен жылдың 42 айында сайлау күнтізбесін алдын ала ашық жария еткен болатын. Бұл елдегі конституциялық реформалардың заңды жалғасы, сондықтан Аманат партиясы мемлекет басшысының бұл шешімін толық қолдайтынын мәлімдейді. Бұл сайлау азаматтардың әділдікке деген сенімін бекемдейді. Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаттарын сайлауға бір қатар өзгерістер енгізілгені белгілі. Енді сол түзетулерге тоқталсақ.
Яғни алдағы саяси науқанның басты ерекшелігі аралас сайлау жүйесі бойынша өтетіндігі болып отыр. Сондай-ақ бұған дейін мәжілісте 107 депутат болса, енді Қазақстан Халқы Ассамблеясына тиесілі 9 мандат жойылады. Сәйкесінше партиялық тізім бойынша 69, бір мандатты округтан 29 депутат сайлана алады. Яғни 70% пропорционалды, 30% мажоритарлық негізде. Ал облыс және республикалық маңызы бар қалалардың мәслихаттары 50-50 қағидаты бойынша құрылады. Аудан және облыстық маңызы бар қалалардағы мәслихат депутаттары 100% бір мандатты округтер арқылы сайланады. Әрі саяси партияларды тіркеуде айтарлықтай жеңілдетіліп отыр. Мәселен, енді партия мүшелерінің санына қарай төменгі шегі 20 мыңнан 5 мыңға дейін азайтылды. Сөйтіп азғантай уақыт ішінде байтақ республика секілді тағы 2 саяси ұйым қосылып, партиялар саны 7-ге жетті. Ал олардың мәжіліске өтуіне қажетті дауыстың төменгі шегі 7-ден 5%-ға дейін төмендеді. Сонымен қатар сайлаушылардың науқанға белсенді түрде атсалысуға ынталандыру үшін кандидаттарға әлеуметтік желілер арқылы үгіт-насихат жүргізуге рұқсат беріліп отыр. Бұл науқан үміткерлерді тіркеу аяқталған сәтте, демек 18 ақпан күні сағат 18:01-де басталады. Ал экс-мәжілісмендер бүгіннен бастап заттарын жинастырып, жұмыс кабинеттерін босатып жатыр. Ал кейбір депутаттар мәжіліс ғимараттарында бума-бума қағаздарын реттестірумен жүр. Халық қалаулары жақын арада жайлы кабинеттерінен бөлек қызметтік көліктермен пәтерлерінде босатып тапсыру керек. Айжан Шамшедин мәжілістің 7-ші шақырылымының депутаттарымен тілдесіп, болашаққа жоспарларын біліп қайтқан еді. Мәжілістің 7-ші шақырылым депутаттары бас аяғы 2 жылда 264 заң жобасын қабылдапты. Төменгі палатаға жайғасқан тура 2 жылда олар бірде жаңылды, бірде талабын мінбердегілерге жеткізуге мейлінше тырысып бақты. Депутаттық сауалдарын мақал мәтелдетіп, одан қалса суырып салма өлең жолдарымен жеткізетін Қазыбек Иса өз кабинетін реттестіруді бастап кеткен. Ол ел есінде қалған тіркестерін бүгін еске алды. Футболға миллиардтар бөліп отырмыз. Футболдар миллиардтар алады, қазынаға қол салады, қол салғанда мол салады, бірақ гол салмайды. Осы сөзіңіз хит болды ғой? Иә, хит болды, иә. Үш күннің ішінде босатасыңдар деді кабинетті. Қазір ғана кабинет жинап түгел жіберіп қойдық. Айдос Сарым қатарының алды болып бірінші кабинетін босатыпты. Көмекшісі екеуі тура жарты сағаттың ішінде жиналған. Себебі кітаптан басқа аларым жоқ дейді. Бұдан бөлік 50-ден астам галстуктары да ол үшін құнды. Ал жекенің қолына өтіп кеткен жер мәселесін жиі көтеріп жүрген Ерлан Сайыров та жұмыс үстелін қызу жинастырып жатыр. Ол кабинетінде көтеріп кететін артық дүнием жоқ, олардың бір-екі портреті мен бір бума құжатым ғана бар дейді. Ал арнайы депутаттық корпусқа арнап тұрғызылған сол жағалаудағы Нұрсая тұрғын үй кешенінде көш басы көрінбейді. Онда барлығы тыныш, себебі депутаттарға қызметтік пәтерін босатуға тура бір ай уақыт берілген. Біз қазір мәжіліс сапында бірнеше жыл депутат болған, қадау-қадау пікірлер айтқан Берік Дүйсенбиновтың үйіне келіп тұрмыз, қалай тұратынын өз көзімізбен көрейік. Берік аға, сәлематсыз ба? 31-ші арнадан келдік. Сіздер енді мәжілістен үйге дейін жеттіңіздер ғой, да? Иә. Ой, көп рахмет. Мәжіліс қабырғасында тек костюм шалбар мен ресми жүретін депутат бүгін түсірілім тобының алдына үй киімімен шықты. Үш баласы, қарт анасы барын есептеп, депутатқа үш бөлмелі пәтер берілген екен. Жақсы адамдар келген, тәтті естеліктер қалған құтты үй болды деп еске алады ақжолдық Берік Сәлімжанұлы. Мен тұратын подъезде бұл жерді былай жаңағы ресми емес түрде ақжолдың подъезі деп айтады. Әріптестерімізбен қазір тек ресми қарым-қатынас емес, адами жаңағы бір-бірімізге кіріп шығатын көршілік қарым-қатынас орнаған. Басқа партияластармен де барыстар ма қонақ? Әрине, ол жаңағы партияға бөліну деген нәрсе бір-бірінің үйін, көршінің есігін ашпау дегенді білдірмейді әрине. Экс-депутаттың анасы баласының депутаттықпен қоштасқанына еш қам жемейді, себебі қарт әже перзентін бұдан да биік мінберлерден көргісі келеді. Президент болғанын қалар едім. Кішкентай күннен елдің қамын жейтұғын.
Ал қазақ тілін жақсы білетін тура 2 ай бұрын ислам дінін қабылдаған Наталья Дементьева болса, 2 бөлмелі пәтерде отбасымен тұрады. Депутаттық жолға дейін қазақ тілінің мұғалімі, мектеп директоры болып қызмет атқарған ол, осы білім беру саласында жұмыссыз қалмаймын деді. Әлі де кішкене демалғым келеді. Бір ойымды жинап алайын деп, кішкене өз болашағым, ұлтымның болашағы үшін кішкене ойланайын деп. Енді жұмыссыз қалмаймын. Сонымен 7-ші шақырылым депутаттары мәжіліс есігін 3 жылға ерте жапты. Ал мәжіліс сайлауынан кейін үкіметтің жаңа құрамы жасақталатын болады. Айжан Шамшидин, Нұркен Тоқмурзин, Информ бюро, Астана. Наурызда өтетін сайлаудан кейін мәжіліс пен мәслихатқа өзіне сенімді әрі батыл жаңа тұлғалар келуі мүмкін. Саяси додаға байланысты мәслихат депутаттарының пікірі осындай. Олардың айтуынша бір қатар өзгерістер енгізілген бұл жолғы сайлау тәртібі оның әділ өтуіне мүмкіндік береді. Десе де бұл тұрғыда әрбір азамат белсенділік танытып өз таңдауларын жасағаны дұрыс дейді халық қалаулары. Бұл жолы жаңылысуға ешқандай себеп жоқ. Осы уақытқа дейін біз ата заңымыздың басты бабы халық биліктің қайнар көзі деген сөзді қағаз жүзінде ғана ауызша дабыра ретінде айтсақ, енді шын мәнінде де халықтың өзі билікке араласу үшін жаңа адамдарды, жаңа күштерді топтастыруымыз керек. Белгілеп қойды ғой, мысалға мәжіліске 70% партиялық тізімменен, 30% мажоритарлық тізімменен, облыстық мәслихатқа 50% партиялық тізім, 50% мажоритарлық тізім, аудандық қалалық мәслихаттарға ол енді толық мажоритарлық тізіммен. Енді осы жерде бір жаңа тұлғалардың жаңа идеяларымен келетінде мен енді өз басым сенемін. Астанада Нұрсұлтан Назарбаевтың жүрегіне ота жасалды. Емдом шаралары 2,5 сағатқа созылған. Қазір тұңғыш президенттің жағдайы жақсы дейді ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталықтың дәрігерлері. Айтуларынша Нұрсұлтан Әбішұлы бұл процедурадан бір жыл бұрын өту керек болған, бірақ жұмыс кестесінің тығыздығына байланысты кейінге қалдырылыпты. Әзірге науқастың ауруханадан нақты қай күні шығарылатыны белгісіз. Это не операция, это процедура. Бұл ота емес емдік шара десек те болады. Ол 2,5 сағатқа созылды. Қазір науқастың жағдайы жақсы, дәрігерлермен ақылдасып жақын күндері шығарып қаламыз деп ойлаймын. Ешқандай қиындығы жоқ, бұл жүрекпен ғарышқа шығуға болатын секілді. Еліміздегі өңірлерді басқаратын ең жас әкім Шымкент қаласының басшысы Мұрат Әйтенов екен. Ол 38 жасында осы лауазымды қызметке келген, ал қазір жасы 41-де. Одан соң жас әкімдер қатарында 43 жастағы Атырау облысының әкімі Серік Шапкенов бар. Ал егде жастағы әкімдердің көшін Шығыс Қазақстанды басқаратын 68-дегі Даниал Ахметов бастап тұр. Ол осы аймаққа 9 жылдан бер еле кетіп келеді. Ал 60-ты алқымдаған Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев пен 59 жастағы Ақтөбе облысының әкімі Ералы Тоғжанов та қарт шенеуніктердің қатарында. Айта кетейік, елімізде облыстарды басқаратын әкімдердің орташа жасы 52,7 жас. Жемқорлық туралы хабарлаған атыраулық тұрғын 12 миллион теңге сыйақы алды. Ол құзырларға облыс әкімінің бұрынғы орынбасарын әшкерелуге көмектесіп, параның жалпы сомасының 10% иемденген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мәліметінше, былтыр елде осындай жемқорлық дерегі туралы мәлімет берген 134 азамат ынталандырылған. Оларға 46 миллион теңге көлемінде сыйақы төлінген. Ең үлкен сыйақыны Атырау және Қызылорда облыстарының тұрғындары алған. Айта кетсек, сыбайлас жемқорлық дерегі туралы кез келген азамат 1424 телефонына хабарлай алады. Өткен жылы бұл кол орталыққа жемқорлық құқық бұзушылық дерегі бойынша 233 хабарлама түскен. Ел тұрғындары көбінесе қылмыстық және әкімшілік жауаптылыққа тартпаған үшін паралып талап ету, лауазымды тұлғалардың өкілеттіктерін асыра пайдалану, қамқорлық көрсеткені үшін ақша сұрау, мемлекеттік сатып алу саласындағы заң бұзушылықтар туралы хабарлаған.
Қазақстанда пияз экспортына 3 айға шектеу қойылғаннан кейін шамамен 70 мың тонна өнімді қоқысқа тастауға тура келеді. Осылай деп еліміздің пияз өндіруші кәсіпкерлері дабыл қағып жатыр. Сондықтан олар тонналаған өнімдеріміз қоймаларда шіріп, жарамсыз болып қалмас үшін экспортқа шығаруға салынған тыйымды алып тастау керек деп талап қойды. Ал ауыл шаруашылығы министрлігіндегілер мұндай шектеу қоймасақ, көктемде көпшілікке пияз таппай қаламыз деп отыр. Шығарған өнімді шетелге сатпасақ, шашетектен шығынға шыраймыз деген кәсіпкерлердің бірі Анатолий Кан, оның айтуынша қоймада қалған өнімді алдағы 3 айдың ішінде іске жаратпасақ, бәрі бүлініп қоқысқа тастауымызға тура келеді дейді. Я предлагал ввести пошлину. Біз экспортқа баж салығын енгізсе де қарсы емеспіз. Яғни пиязды шетелге шығаратын кәсіпкер әр келісіне 30-40 теңге салық төлесін көніп отырмыз. Тек тыйым салмаса екен, әйтпесе одан келетін шығын еселеп артады. Былтыр елдегі пияз өнімі 1 миллион тоннадан асып жығылған, ай сайынғы тұтыну көлемі 30 мың тоннаға жетпейді дейді кәсіпкерлер. Яғни Қазақстан оны тұтыну көлемінен 3 есе жоғары мөлшерде шығарған. Енді шаруалар экспортқа шығаруға шектеуден келетін шығынды есептеп те қойған. Мәселен, елімізде пияздың орташа бағасы 165 теңге тұрады дерлік. Сонда 70 мың тонна пияз ішкі нарықта қажет болмай қалса, шаруаларға келетін шығын 10 миллион теңгеден артып жығылады дейді. Біздер оған қарсымыз. Неге десеңіз, бізде қазір кейбір кәсіпкерлерде уже договорное отношение деген болады ол. Қазір Россия Федерациясымен лукты поставка жасауға, мысалы, уже контрактылар бар. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі Пәкістандағы табиғи апаттар Орталық Азия елдерінде қатты аяздан өнімнің көбі үсіп кеткендіктен қазақстандық пиязға сұраныс күрт көбейіп кетті дейді. Ал көктемде тапшылықты болдырмас үшін уақытша шектеу енгізуге тура келгенін айтады. Ұлтаралық комиссия осы кез келген экспортты шектеу немесе импорттық тәуекелдіктерге байланысты жиі-жиі өткізіп отыратын болады. Әрине, осы мәселеде тіпті күн сайын деп айтсақ болады, осы жерде енді қарастырып отырады. Егер де 3 айға деген шешім қабылданса, бұл дегеніміз толығыменен 3 айдан кейін ғана экспортты шығаруға рұқсат беріледі деген сөз емес. Министрліктің мәліметінше жағдай күн сайын өзгеріп жатқандықтан ведомствоаралық комиссия шешіміне бір айдан кейін қайта өзгерістер енгізілуі мүмкін. Сондықтан кәсіпкерлердің өтініші ескеріліп, пияз экспортына тыйым 3 ай емес, одан ертерек те алынып тасталынады деген пікірде. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро. Түркістан облысының Арыс қаласында көпшілік көмірге қол жеткізе алмай жүр. Вагон-вагон көмір келгенмен қалың қауым арасында күнде талас тартыс туындап жатыр. Көпшіліктің көмірге қол жеткізе алмай кезектің көбеюіне не себеп? Мақсат Жақсыбайұлы біліп қайтқан еді. Көмір сататын бұл орынға күніне 200 көлік кіреді екен, бірақ сонда да кезектің таусылатын түрі жоқ. Дәл бүгін 12 қаңтар күні кезекке жазылған тұрғындар қатты отынға енді ғана қол жеткізіп жатыр екен. Көмір сататын орынға кіре берісте иін тірескен көлік те көп, жұрттың қарасы да қалың. Халық жаңа жылдан бері қатты отын алу үшін табанынан тозып жүргендерін айтады. Биыл қыс қатты болғандықтан көпшіліктің көмірі таусылыпты. Оны алуға кезекке тұрғандар тым көп. Араға кірген алып сатарлар да ахуалды қиындатып жатыр дейді. Алып сатарлар көп анаяқта, мысалы да қанша КамАЗ-бен ана жерлерден бәрінде магазиннен аламыз 3-4 қап болды. Сол ол жетпейді, бірақ 3-4 күн жағамыз болды. Бір қабы қанша отыр ма? Бір бағасы 1400 болып жатыр, 1500 теңге болып жатыр. Әшейін андай оның кішкентай қап. Ол бір салғаннан артық. Бір салғаннан артылмайды ол. Көмірді тасып жатқан көліктерде кезегін күтіп 2-3 күндеп жүріп қалады екен. Тоннасы 16900 теңгеден сатылып жатқан қатты отын тұрғындарға жеткізілгенше 23000 теңгеге дейін көтеріледі дейді жұрт. Ал қақаған аязда ағаш шағып күнелткендер оны алмасқа амал жоқ деп отыр. Енді осы баяғыда қалған көмірлеріміз жағып ағашпен отырмыз қазір. Мына қазір тұрған 10 күн, бүгін қанша 18 ма, 8 күн болып жүргеніме. Енді адам мына осы айтқанда. Әдетті қыста 5-6 тонна көмір жағатын арыстықтардың биылғы сұранысы 2 есеге артыпты. Ал көмір сататын орында қалың қауымға қатты отын түгел жету үшін 3 тоннаның төңірегінде ғана артып беріп жатыр екен. Осылай деген әкімдік өкілдері күнделікті 150 отбасына көмір жеткізіліп жатыр деді. Бір көпшіктен жіберіп отық, 3,5 тонна, 3-3 тонна мен 3-8 тонна аралығында болады. Өздеріңіз көріп отырсыздар, кезектілік қойғанбыз арнайы. Қала әкімдігімен, жергілікті атқарушы органмен, құқық қорғау органдары өздері кезектілікті сақтап, халықтың тұрақтылы қолына жеткізу үшін бақылауда ұстаймыз. Көмір сататын кәсіпкер бүгінге дейін 56 вагон қатты отынды арыстықтарға үлестіріпті. Тағы 30-дан астам вагон жеткізілуі тиіс дейді.
Көмір жеткілікті тек басында көмір тасымалдайтын вагондардың жеткіліксіз болғаны рас. Жаңа жылдан кейін бұл мәселе шешілді. Қазір 20 вагон Мойынты станциясында тұр. Төртеуі жолда келе жатыр. Тағы 14 вагон Арыстың маңына жақындап қалды. Жергілікті халықты жуық арада көмірмен түгелдей қамтитын боламыз. Әкімдік өкілдері алдағы аптада кезек азайып қалады деп сендірді. Ал Арыс жұрты қатты отынмен түгел қамтылмайынша көрші аудандардың іргелес жатқан ауыл жұртына көмір әзірге берілмейді дейді. Жақсыбайлы информ бюро Түркістан облысы. Алматы қаласының маңындағы бірнеше елді мекен тұрғындары қар суын ертіп пайдалануға мәжбүр. Үйткен ауылдарға ауыз су келетін құбырлардан ақау шығып, қатты суықта қатып қалған. Ал көпшілік әу бастан мердігер компания осы құбырларды мүлдем дұрыс жүргізбеді деп ашулы. Өстіп мен талы воду собираем. Дома в бочку наливаем. Тут посуду мыть. Вот так вот и выживаем до 21 век. Ойлаңызшы. Қырғауылды жаңа тұрмыс ауылдары мен Ақбота массив саяжайының тұрғындары бірнеше күннен бері осылай әлекке түсіп жүрміз дейді. Су құбыры қатқалы тіршілік нәрінен тарыққан көпшілік амалсыз қардың суын пайдаланып жүр. Ал аязды күнде ауылдықтарды әбігерге салған жағдайға ауыз су құбырларын дұрыс жүргізбеген мердігер мен оған бақылау жасамаған әкімдіктегілер кінәлі дейді тұрғындар. Почему рвется труба? Құбырлар неліктен жарылып жатыр? Олар құбырды асын тегістеп барып жүргізбеген. Асында тас сияқты қатты заттар қалып қойған. Мұны біз әкімдікке, прокуратураға айтып бірнеше рет бардық. Бұл елді мекендерде ауыз су мәселесі бірнеше жылдан бері шешімін таппаған түйткілді түйінге айналған дейді тұрғындар. Сөздеріне сенсек, дәл осы апатты жағдайда айтпағанда тіпті жаздың күндерде тіршілік нәрінің тапшылығынан қиналып шығамыз деп күйінеді. Ал мәселені әкімдіктегілерге қанша рет көтергендерінен де нәтиже жоқ екенін айтады. Масқара ғой, мына таудың жағасында тұрамыз. Таудан қанша су келіп жатыр? Жауаптылар қазір құбырларды еріту жұмыстары күндіз түні жалғасып жатыр дейді. Қазіргі уақытта 159-шы құбырды қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, аяқталу үстінде. Бүгінге жоспарланып тұрған кешкі сағат 8-ге қарай 1 сағат ауыртпашылық көлемінде, ауытқушылық көлемінде осы екі ауылға су беру жоспарлануда. Сондай ақ басшы орынбасары ауылдарға ауыз су ашық көздерден, яғни таудан алынатын болғандықтан жаздағы жауынды күндері тіршілік нәрі тиісті көлемде жетпейтінін мойындайды. Бірақ бұл мәселені де жақын арада шешеміз деп сендіріп отыр. Абай Нұржанұлы, информ бюро. Тікелей эфирде информ бюро. Семейде орталық базардың саудагерлері 3 күннен бері жұмысқа шыққан жоқ. Өйткені базар ішінде орналасқан Ақшың сауда орталығының басшысы ешкімге ескертпестен халық жүретін жолды жауып тастаған. Соның кесірінен табысымыздан айырылдық деген көпшілік 3 күннен бері саудамыз мардымды жүрмей тұр деп ашулы. 50 шақты саудагердің бұл мәселесі тіпті облыс әкімдігіне дейін жеткен. Қаладағы орталық базардың аумағында орналасқан Ақшың сауда орталығы осы уақытқа дейін тыныш жұмыс істеп келген. Алайда бірер күн бұрын кәсіп иесі ауласына дүңгіршек қойып, мереке базарына өтетін өткелді жауып тастапты. Бұл көрші отырған саудагерлердің ашуын тудырған. Айтуларынша, аялдамадан түскен халықтың базар аралауға кіретін ең қысқа жолы бөгелгелі саудамыз жүрмей қалды дейді. Біздің тек қана сұрайтынымыз, өмір бойы мына ашылып тұрған жол болатын біздің қақпамыз. Енді біздің сұрайтынымыз мына Ақшың базарынан бізге мына жолды ашып берді. Мына жерден выгодно нам выйти туда, чем она уже на айналып барғанша. Зачем открывать, закрывать это дверь, я не пойму. Мына ворота неге жауып жатсыздар? Жаңада тағы да айтамын, инвалид адам, мен, например, мен бүкіл қаланы шарлап, мен ана жақтан кіргізе алмаймын. Өйткені мен мынадан кірген маған тез. Бірақ Ақшың сауда орталығының әкімшілігі жолды жауып, қалаған дүниемізді қоюға толық қақымыз бар дейді. Себебі жер телімін 2040 жылға дейін жалға алдық деп бейқам отыр. Тіпті қолдарында тиісті құжаттары да бар екенін алға тартты. Тек мұны көрші базардың саудагерлеріне түсіндіре алмай қойдық дейді. Бірақ саудагерлердің шуы облыс әкімінің құлағына жеткен соң жолды бүгіннен қалдырмай ашып беруге уәде етті. Мереке базарының кәсіпкерлерінің жаңағы түсініспеушілігіне байланысты біздің салып жатқан жаңағы өзіміздің заңды жерге салып жатқан дүңгіршектің алып тастауын өтінуіне байланысты біздің Ақшың корпорациясының басшылығы Құрманбай Марат Сержанұлы облыс әкімінің тапсырмасы бойынша бүгінгі күнде осы жерді тура жаңағы кәсіпкерлердің сұрап отырғандай қып ашуға шешім қабылдады. Енді жақын күндері саудагерлерге кедергі келтіріп тұрған дүңгіршектерді алып тастамақ, бірақ Ақшың сауда орталығының әкімшілігі уақытша ғана ымыраға келгенін айтады. Соған қарағанда бұл саудагерлер арасындағы жанжалдың соңы емес сияқты. Динара Ерболқызы, информбюро, Абай облысы. Ақтөбеде туберкулезбен ауырған мұғалім оқушыларға сабақ беріп келген. Қазір науқас өкпе ауруынан айығу үшін ем қабылдауға жіберілді.
Ал мугалимен байланыста болгон балдар медициналык текшерүүдөн өтүп жатыр. Ата-аналардын айтуунча дарыгерлер окуучуларга манту салууга кирешкен. Алайда буган дейинки шуудан кийин экпе салууга анталар тым аз экен. Бирок жооптулар болсо кауптуу дертке шалдыккан устаздын кабинети де, мектеп иши де түгөл талапка сай дезинфекциядан өттү деп отур. Өкпе ауруна шалдыккан мугалим қаладағы нөмірі 35-ші орта мектепте орыс тілі пәнінен сабақ беріп келген. Дәл осы оқу ордасында қызмет еткеніне 4 жыл болған. Мұғаліммен бұған дейін тығыз байланыста болған негізінен 5-7 сынып оқушылары екен. Ал келеңсіз жайт туралы естіген ата-аналар балалардың денсаулығы үшін алаңдайтындарын айтып, мектеп ішіне тиісті деңгейде санитарлық жұмыстар жүргізілсе дейді. Әрі құрт ауруының белгілері адам бойында бірден байқалмайды деген олар балаларының болашағы үшін қорқып отыр. Қауіпті, конечно. Ну, медосмотр дұрыс та отыр ғой, қазір медосмотр сатып алмаймын. Енді ешкімге де сенбейтін заман болды. Бір нәрсеге 2 рет, 3 рет проверка керек шығар, енді тексеру керек шығар. Конечно, конечно. Әрине қорқынышты. Балалармен жұмыс жасайтын болған соң, мұғалімдердің денсаулығын тексеру қатаң болуы керек. Ал қалалық білім бөлімі басшысының айтуынша 1700-дей оқушысы бар мектеп ғимараты толықтай залалсыздандыру жұмыстарынан өткен. Сондай-ақ ол оқу жылы басталмай тұрып, барлық мұғалімге алдын ала медициналық тексеріс жүргіздік деп отыр. Бірақ ол кезде бәрі дұрыс болатын деп ақталды. Бас санитарлық дәрігерінің қаулысы негізінде барлық мектептің барлық жер ішінде дезинфекциялық жұмыстар жүргізілді және сол мұғаліммен контакты болған сол жердегі мұғалімдердің барлығы өз еркілерімен тексеруден өткен және балдарды да біз ата-аналарды ескерте отыра балдарды да барлығын тексеруден өткізіп алдық. Қазіргі таңда ол кісінің диагнозы жабық туберкулез. Дерті дендегенше балаларға сабақ беріп көпшілікпен байланыста болған мұғалім қазір үй жағдайында ем алып жатыр екен. Дәрігерлер оған туберкулездің жабық түрі деген диагноз қойған. Ол туберкулездің жеңіл түрі және барлық дәрімен емделетін түрі, жұқпайтын түрі. Сол себептен бірінші күннен бастап амбулаторлық емде жалғастыруды бастауда. Туберкулез ауруының қоздырғышы қоқ таяқшасы Атыраудағы мектептердің бірінің директорынан да анықталған. 5-ші қаңтар күні салмағым азайып жүдеп барамын деп эндокринологпен кеңескен мектеп директоры өзінің құрт ауруына шалдыққанын байқамаған екен. Алғашында күдікпен қараса да, кейін тексеру кезінде аурудың ашық түрі деген диагнозы қойылды. Райгүлен Шубай, Жомарт Құдайбергенов, Информ бюро, Ақтөбе облысы. Жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.